Журналистке Хотор бандасы туралы айтып берген тұрғынды полиция ұстап алып кетті. Белгілі журналист Асхат Ниязовқа Хотор бандасы туралы айтып берген тұрғынды полиция ұстап алып кетті дейді Дала Ньюс газет порталы. Бұл туралы журналистің өзі Телеграм арнасында жазған. Дәл қазір полиция Талғар туралы шығарылымда хоторлықтар туралы айтып, сұхбат берген тұрғындардың бірін ұстап алып кетті. Оны психиатриялық ауруханаға алып кеткен деп жазды журналист. Айта кетейік, шығарылымда талғарлық тұрғын хоторлықтар жасаған балықтар туралы айтып берген екен. Олар менің замандастарымның бәрін өлтірді, жабыл бұрып кетті дейтін. Жанболат марқұмды ұрып өлтіріп кетті. Менен бір жасқан үлкен болатын. Бұрыннан келе жатқан қылмыстар. Мананың бәрі тек жалғасы. Ақшасы бар, крышалары бар. Не істегісі келсе, соны істейді дейді тұрғын. Алматы облысының полиция департаментінің мәліметінше, бұрын қоғамға қауіпті әрекет үшін қылмыстық жауапкершіліктен босатылып, медициналық мекемеде мәжбүрлеп емделу жазасы тағайындалған азамат ұсталған. Тұрғын құжатының мерзімі өтіп кеткендіктен үйіне жіберілген, алайда тұрғын қашып кеткен көрінеді. Осылайша, хоторлықтар туралы айтып берген тұрғын 21 қазан күні ұсталып, емханаға жатқызылған. Еске сала кетейік, бұған дейін қазақстандық заңгер, азаматтық белсенді Әлнұр Ильяшев Хотор бандасы жайлы сөз қозғады. Айтуынша, мұндай қылмыстық топтар Қазақстанда ғана емес, әлемнің түкпір-түкпірінде кездеседі. Соңғы ақпараттарға сүйенсек, 11 күдікті қолға түсіпті. Оның тегінің алғаш қарпы Хасан Қасымбаевпен сәйкес келеді деп жатыр. Бірақ ол расымен Қасымбаевтар әулетінің бірі ме, әлде жоқ па, белгісіз. Менің ойымша, бұл азаматтар тобы немесе осы топтың атауы белгілі бір аймақпен бұрынғы атауға байланысты пайдаланылған. Бұл Алматыда бұрыннан бар, яғни жастардың бейресми топтарын жергілікті ерекшеліктер бойынша бөлетін дәстүрдің көрінісі. Менің ойымша, осы істе есімдері аталып жатқан бауырлар жас кездерінде Хуторске деп аталып келген. Алматыда, Қазанда, Кеңес одағы кезінде де осыған ұқсас әлеуметтік топтар болған. Бұл тек Қазақстанда емес, әлемнің көп жерлерінде бар дейді. Ол өзінің YouTube арнасына берген сұхбатында оның сөзінше, бүгінде жұрт олардың әрекетін өткен күндердің тарихымен байланыстырып отыр. Құрмет көрермендер, сіздердің пікірлеріңізді күтеміз.